Задавать вопросы, которые касаются только вас. Егер де кім сол затты бұрын істеген болса, или болашақта кім сол затты істейді, бір қадам алдыға жүресіздер. Түсінікті ғой? Темірлан, Томирис, түсінікті ғой? Ал ендеше дайын болсаңыздар, бірінші сұрақ. Ең бірінші көз салған кім? Кто первые глазки положил? Ең бірінші көз салған кім? Аспаннан салбырап түсе салмаған шығарсыздар. Ең бірінші көз салған кім, Темірлан? Жүре салсашы. Ай, бәрекелді. Көз салғаннан кейін сөз салған кім? Девушка, давайте познакомимся деген кім? Томирис өзі танысып алған ба? А сен бе, енді жүрсейші бір қадам, иә. Сөз салғаннан кейін үйленейік деп ұсыныс жасаған кім? Бір қадам. Бәрі құртып жүрген Темірлан екен ғой. Бала туатын кім? Темірлан тұрады. Сол баланы бағатын кім? Памперс ауыстыратын кім? Темірлан, памперс ауыстырмайсың ба? Томирис жұмысқа кетіп қалсашы. Ай, бәрекелді. Тамақ пісіретін кім? Сен тамақ пісіресің бе? Сол тамақты жалмаң-жалмаң етіп жейтін кім? Әні? Екі шаг жасады сразу. Мусор шығаратын кім? Мен осы жерде уверенно жүрдім ғой, Темірлан. Таңғы 5-ке дейін қаңғыратын кім? Ай, артыңа қара. Ай, бәрекелді. Ал бұрыламыз, бұрыламыз, поворачиваемся. Ал енді Темірлан. Томирис, бері қараймыз. Иә, бұрыламыз. Енді Темірлан, сен Томиристі небір-небір жақсы сөздерге теңеп айтып жүргеніңді білеміз. Жаным, күнім, любимая деп жүрген шығарсың. Енді қазір ағайын туыс отыр. Ондай сөздерді айтқан ұяттау болар. Сен сол сөздерді машиналардың маркаларына теңеп айтасың. Мысалға, бір марка, бір қадам. Мерседесім менің, БМВ менің, Запорожье. Енді өз фантазияңа қарай, өз фантазияңа қарай. Түсінікті ғой? Бір қадам, бір марка. Ал кеттік. Өз Тойота. Тойотам менің дейді әні. Қошемет бар ма? БМВ менің. Әні. Мерседесім менің. Тау шіркін. Феррариім менің. Анан қара. Лада менің, Лада. Мен сен Ферраридан бастап Ладаға түсіп қалдың ғой сразу что-то. Е, ары қарай. Бентлиім менің. Әні, қол соғып қошемет беріп қояйық, ағайын. Ламборгиниім менің. Бәрекелді, соңғы, соңғы марка. Матизм менің. Матизм менің дейді, бәрекелді. Шапалақ соғып қояйық, кет, Темірлан. Не спеши, орнына тұрамыз. Орнына тұрамыз. Ал енді Томирис. Біз машиналардың маркаларын айтпаймыз. Біз осы машиналардың саймандар, форсункам менің, тормозым. Енді өз фантазияңа қарай, өз фантазияңа қарай. Бір қадам, бір запчасть. Ал кеттік. Рулем менің. Рулем менің дейді, ә? Қошемет беріп қойыңыздар, ағайын. Свечам. Свечам менің дейді. Замечательно. Карбюратор. Карбюратор? Бәрекелді. Дворник. Дворнигім менің дейді. Бәрекелді, шапалақ соғып қойыңыздар. Қандай керемет. Жақсы әуен болсын, медленный. Танец молодых. Ортада Темірлан және Томирис. Под ваши аплодисменты. Я люблю тебя, как любят в жизни раз. Словно солнце в мире не было до нас. От заботы и мелких ссор ты меня увел, и ключи от счастья для меня нашел, для меня нашел.